Жаңа жыл алдындағы қосымша жұмыстан қанша ақша табуға болады? InBusiness.kz порталы осы сұраққа жауап іздеп көрді. Еңбек нарығындағы танымал платформада мұғалімдер мен оқытушыларға жаңа жыл алдында сұраныс көп екен. Бұл мамандар бос уақытында еңбектенемін десе 360 ұсыныс бар. Екінші орында колл-орталық операторы 281 вакансия. Үшінші үштікке сатушы менеджерлер кірді. Бұл бағытта 275 уақытша ұсыныс бар екен. Айтпақшы, сатушы менеджерлерде жұмыс берушілер 800 мың теңгеден бастап айлық төлеуге әзір. Сонымен қатар жүргізушілер бағдарлама жасайтындар мен жылжымайтын мүлік мамандарына да қазір ұсыныстар бар. Платформа сарапшыларының айтуынша ең жоғары жалақы мобильді қосымша жасайтын IT мамандарға ұсынылып отыр. Еңбек өтілі 2 жылдан асатын IT маманға 1 миллион 125 мың теңге төлеуге дайын. Жалпы Headhunter.kz сайтында қазір 3,5 мыңнан астам вакансия бар. Уақытша жұмыс орындары негізінен Алматы мен Астанада көп.